Сәлем, достар, сәлем баршаңызға. Каналыма қош келіпсіздер. Бүгінгі видео шифлера күліне арналады. Яғни транспортта маған жеткен шифлера күлдерін қалай отырғызамыз және қалай таңдаймыз. Прозрачный горшоктарға отырғызатынды білесіздер. Шифлера күлінің ерекшелігі бұл өте гүлдемейді, тек қана декоративный, осындай бес саусақ сияқты шашырап өсетін күлдердің қатарына жатады. Өте әдемі гүл болып өседі. Және де шифлера гүлі өзінен шырыш бөледі. Ол шырышқа өзінің вредителі, яғни зиянкестері тартады. Сондықтан шифлера гүлдеріңіз ауырмасын десеңіздер, түсіп қалған жапырағының орнына активированный угольмен обработка жасап отырыңыздар. Ол дегеніміз активированный угольді ұнтап, әбден ұн сияқты болған кезде мына шифлера гүлдеріңіздің гүлі түскен кезде орнына сеуіп отырасыздар. Және де тамыры зақымдаған кезде активированный угольді топыраққа қосып отырғызыңыздар. Одан бөлек шифлера гүлінің магазинде қалай таңдалады? Ол дегеніміз шифлера гүлін не? Мынау жаңа иә, астынан тағы да үшінші келе жатыр. Осындай жаңадан жапырақтары барына, мына жерде де солай біреу екеу, мына жақта үшіншісі, мына жақта төртіншісі осылайынан шығып тұр. Мына ұзын ұзарып астынан өсіп тұр. Осындай ұзарып өскен жаңа жапырақтар барын таңдаймыз. Ол не себепті? Алдымен менің каналыма тіркеліп жаңадан келіп отырған көрермендер, қоңырауша белгісін басып алыңыздар. Себебі алдағы уақытта осындай берілетін пайдалы ақпараттарды бірінші болып көру үшін және сіздерге смс болып барып тұру үшін басып алыңыздар. Бұл не үшін қажет, олай таңдау керекпіз? Бұл стресстен шығып тұрған гүл болып есептелінеді. Яғни ешқандай нәрсе мазалап тұрған жоқ. Сіздің үйіңізге келген кезде бұл гүлдің жағдайының жақсы екеніне, тамырының жақсы екеніне куәгер. Жаңадан жапырақ шығарған кезде жаңа тамыры да шығады астына. Сол себепті бұл осындай гүлдерді ойланбай алыңыздар. Бұл біріншіден. Екіншіден, шифлера гүлінің жапырақтарының таза, астарының ешқандай дақ болмауына қадағалайсыздар. Себебі астында жапырақтарының дақ болатын болса, онда гүлде ауырып тұр деген белгі береді. Яғни қара-қара қоңыр-қоңыр дақтары болады. Одан кейін шифлера гүлінің жеткен жағдайына жалпы қарайсыздар. Жапырақтарының барлығы төмен түсіп тұрған жоқ па? Жапырақтарының барлығы түгел ма? Кесіліп, сынып қалған жоқ па? Соның барлығына қадағалап барып таңдайсыздар. Таңдалған гүлді үйге алып келіп қалай отырғызамыз және қандай құмыра таңдаймыз? Егер транспортта осылай сіздерге құмырасы осындай 1 кило 200 граммдай құн сиятындай мөлшерде осындай келетін болса, тамырының жағдайына қарап құмыра таңдайсыздар. Бұл бізде транспорттық болғаннан кейін, қазір мен сіздерге толықтай топырағынан босатып, тамырына қандай болатынын көрсетемін. Одан кейін тамырға қандай құмыра таңдаймыз, қандай топыраққа отырғызамыз, соны айтатын боламын. Негізі шифлера гүлі жер топырақта отыр, транспорттық асты перлит бар универсальный топырақ жартылай құйған, себебі жер топыраққа алып кете алмайды деген күдікпен осылай жасаса керекті негізі. Осылай барлық тамырын босатып аласыздар. Бұл біріншіден жасалынатын дүние. Егер жер топырақта отырған транспорттық осындай гүлдерді алсаңыздар, онда тамырын жуудың қажеті жоқ. Міне көріп тұрсыздар, тамыры қаншалықты астында топырақта тұрған таяқша қандай сапсары ағарады және мынау жасыл болып тұрған жаңа молодой бұтақ болып есептеледі. Бұл ақшыл жасыл түске еніп тұрады. Тамыры осындай қылқанды болғанмен орташа қылқанды, яғни бойына суды жинап тұратын тамыр болып есептеледі. Қазір күтімін сіздерге мен отырғызып болғаннан кейін айтатын боламын. Екіншінде тамырын ашып көрейік. Осы жерден міне кесілген, осындай үлкен бірінші мамочкадан алынған гүл, содан кейін осы жерден срез болған, срездан кейін осы жерден бұтақ шығарған осындай атроска гүл, шифлера гүлі. Осындай атроска гүл болып есептеледі шифлера гүлі. Декоративный жақсы гүл, екеуінде тамыры жақсы. Енді қазір мына жердің топырағын босатып, құмырасын дайындап отырғызатын боламыз. Мен қандай құмыра таңдаймын? Білесіздер, баклажканың мөлдір осындай астын тесіп жасап аламын. Бұл дегеніміз менің тамырды бақылап тұруыма өте күшті септігін тигізеді деген сөз. 1/3 бөлшегіне ауылдың универсальный, яғни жердің топырағы көп қосылған қара шірікті топырағы. Қазір суарылмай тұрғаннан кейін бұл сұр түске еніп тұр. Енді үстіне жұмсақ бөлігін саламыз бір қабат. Бұл топырақта менде арасында бананның қабығы бар. Яғни бананның қабығын майдалап, ұсақтап, қолыммен салып жібердім. Кеуіп тұрған бананның қабығын саламыз.
банамды осында отопленеде, болмаса далада желді кептіріп алсаңыздар болады. Менде арнайы дайындалған бананның қабықтары бар. Бар, сол себепті мен осылай қосып жібердім. Енді үстіне тамырын салып көреміз. Тамыры баклажканың жан-жағына тиіп тұруы тиіс, және қатты тереңдетпей отырғызамыз. Сол кезде ғана құмыра дұрыс таңдалды деп есептеліп тұрады. Тамыры жан-жағына тиіп тұрған гүл, ол кезде өзінің тамырын тез жаюына септігін тигізеді, және де өзін жайлы сезінуіне де септігін тигізетін болады. Шефлер гүлін негізі бағып күтіп білген адамға күтімі қатты ерекше, қиын емес. Сондықтан да шефлер гүлін ойланбай өсіре беріңіздер. Шефлер гүлінің ең ұнатпайтын жері бұл, жаңа айттым сіздерге, тамыры қылқанды болған менде бұл тамырына суды жинайды, жапырағына емес. Сондықтан бұл тамырында лишний су болғанын қатты ұнатпайды. Енді екіншінде тамырын осылайынан қарап, не барлығы қабырғасына тиіп тұр. Көрдіңіздер ғой, осындай жағдайда ғана құмыраны дұрыс таңдадым деп айталасыздар. Кез келген өздеріңіздің қалаған құмыраларыңызды осылайынан бірінші тамырын орналастырып көресіз. Егер таңдап тұрған құмыраңыз сіздің бұлай жан-жағына қабырғасына тимей тұратын болса тамыры, онда бұл құмыра гүлге сай келмейді деген сөз. Егер жан-жағының барлығын осылай алып тұратын болса, бұл құмыра сіздің гүліңізге сай келеді деген сөз. Міне осылайынан біліңіздер, кез келген топырақ түрін таңдап гүлді отырғызатын кезде қатты осылайынан, егер топырақтарыңыз құрғақ, не дымқыл, қандай да бір жағдай состояниеде тұрмасын, осылайынан қолдарыңызбен бекітіп шығасыздар. Міне, бұл гүлдің берік болып ұсталуына және суды толықтай дұрыс ішуіне көмектеседі. Қатты бет кестіріп топырақ толтырудың қажеті жоқ. Бұл бір-екі суарғаннан кейін отырады және де өзін жақсы сезіміне әсер етеді. Шефлера гүлінің тағы бір ерекшелігі, егер шефлера гүлінен осындай атроска алатын болсаңыздар, макушкасынан ең төбесінен, ол кезде шефлера гүлі сіздерді қуантып жан-жағынан, бұтағынан осындай түсіп қалған жапырақтарының астынан, сіздерге мынандай бұтақтарының астынан жапырақтар шығаратын болады. Міне қараңыздар, дұрыс көрмей ғой. Міне шефлера гүлінің макушкасынан осылайынан атроска алған жағдайда осылай қиып бұны қуантатыны, қараңыздар, астында түсіп қалған жапырақтың орны және осындай пенюктардан жаңа жапырақтар шығаратын болады. Міне бар болғаны шефлера гүлінің күтімі осылайынан. Егер шефлера гүлін алып отырғызам десеңіздер, бұған керегі тек тар құмыра, одан кейін құнарлы топырақ, өзін жеңіл сезінетін борпылдақ, жеңіл топырақ тамырын жақсы сезінетіндей, және де дұрыс таңдалған құмыра. Қараңыздар, дұрыс таңдалған құмыра ол мына астында су, артық су қалмайтындай ағып кететіндей тесіктері, және де осыдан суарғаннан кейін тез құрғайтын тесік болу керек. Бұл тесіктердің көмегі суарғаннан кейін топырақтың тез құрғауына көмектеседі. Үкіметтің де магазиннен топырақ құмыра таңдаған кезде осындай тесіктердің болуын қадағалаңыздар. Егер ондай таппаған жағдайда үйге келіп, өздеріңіздің қалауларыңызша әдемі құмыраларыңызды әдемілеп тесіп алсаңыздар, тесік жасап алсаңыздар болады. Одан кейін шефлера гүлі жалпы жыл өсе өте үлкен жапырақтарын үлкен қылып өсіріп бастайды. Менде 2 жылдық, 1 жарым жылдық, 2 жылға енді жуықтайды, 1 жарым жыл өсіп тұрған үлкен шефлера гүлі бар. Алдағы уақытта сіздерге тікелей эфирге соның жағдайын және мен оны қалай өсірдім сіздерге тағы да үлкен фишкаларымен бөлісетін боламын. Жоқ, жапырақтың орнына жапырақты қалай шығаруға болады, күтімін қалай жасауға болады, барлығымен бөлісетін боламын сіздермен. Менімен бірге болыңыздар және қолдауларыңызды күтемін. Келесі видеода кездескенше, қош сау, саламатта болыңыздар.